Аймақтардағы экономикалық қызмет түрлерінің негізгі қорлары мен қамтамасыз етілуіне салыстырмалы талдау жасай отырып, аймақтың саясатта жоюға немесе жеңілдетуге ерекше назар аударылғаннан инфрақұрылымдық олқылықтарды табуға болады. Инфрақұрылымдық олқылықтар анықталған және олардың жою туралы шешім қабылдаған кезде бұл процесті қалай ұйымдастыру керек деген сұрақ туындады. Бүгін кезде экономикалық қызмет түрлерінің осы ресурстармен қамтамасыз етілуін және олардың қазіргі заманғы міндеттерді шешуді қамтамасыз ету қабілетін бағалай отырып, мемлекет соңғы жылдар ішінде жинақтаған активтердің жиынтығы ретінде қарау керек. Ресурстарды оның ішінде жеке секторды қолдауға және оны жария міндеттерді шешуге бағытта шоғырландыру қажеттігі туралы мәселе қарастыруға тиіс. Осы берілген материалдар бойынша, егер сіздер ақпарат алдарыңыз келсе, астындағы парақшаға басыңызды сұраймын.